Иртенге турдан туры эфирі яман шиш ауруларын вақытында ошықлап давалау, диспансерлаштыруның әһәмияте, ковидқа қаршы ауыр шартларда да кішілер ғымырын сақлап қалу үшін яман шиш ауруларын давалаушы табипларының тыңғысыз киренке хизметіне бағышланды. Студия қонағы Татарстан сәлеметлік сақлау министрлігінің Республика яман шиш аурулары диспансері баш табип урынбасары, Татарстанның отқазаңын табибы Исур Шаймерданов үтімлі профилактик шараларны ұйыштыру тәжірибесі турында да сөйледі, тыңлаушыларына бір шыған сұрауларға жауап берді. Бізде оның бірнеше сұрауға ашықлы кіртуін сұрадық. Исур Васильевич, хайырлы ерте. Пандемия уақытында яман шиш ауруларын давалауға ихтибар кемемедіме? Яман шиш ауруларын давалауға ихтибар бүгінгі күнде кемемеді. Олда болса инде бүгінгі күнде біздің бара милли проектлар, аның бір үліші болып, шушы яман шиш ауруларына қаршы күреш болып тұра. Бұл мәселеге зор бүгінгі күнде ихтибар берілген. Олда болса дәулет тарафынан, президентіміз тарафынан зор ихтибар берілген. Мұның үшін зор көлемде финансы, ақшалар бөліп берілген. Бүгінгі күнде инде біз алып барабыз. Өзі біздің материал техник яғыбызны нығыту, онкология диспансерында шушы яман шиш ауруларына қаршы фронттан барлық өлкәсендә олда болса нур белән давалау аппаратлары, хирургия аппаратлары, расходный материаллар барсы ішінде бүгінгі күнде зор ихтибар белгән, олар сатып алыналар. Бүгін әйтергә кирәк, біз бүтін технологик паркны яңарттык шушы онкология диспансерінің. Барлық дарулар һәм барлық аппаратлар бар шушы ауруларға қаршы көрәш өчен. Яман шиш ауруларының кайсы төрләре ешрагы чирый? Бірінші орынға қояр едім, ең еші шырай тұрған яман шиш аурулар олда болса юан ішекте, ерлер арасында ол үпкәде, қатын қызар арасында көкірек безінде бола тұрған яман шиш ауруларын. Ауруның сәбәпләре нәрсәдә? Хәмер куллану, тәмәке тарту кебек яман гадәтләр шир барлыкка килүгә ничек йогынты ясый? Яман шиш аурулар, алар шушы хроник аурулар исемлегенә тараган аурулар. Бу ауруларның сәбәбен аерым гына әйтеп була торган сәбәп юк. Алар күп төрле сәбәпләр аркасында килеп чыга торган аурулар. Монда крайне безнең гомер uzunluğunda, ömür dövründe bizning bo'lgan bütün kontaktlarimiz ulda bo'lsa, tabiat bilan, ulda bo'lsa, zararlı maddeler bilan, ulda bo'lsa, şu aytib ketganicha tamaki tortu, ulda bo'lsa, kerakmagan quyoshda bo'lu, jilda bo'lu, bütün tabiatning ta'sirlari borsa da ko'pmedir vaqtdan so'ng keltirib chiqargan mumkinlar yaman shu aurulari. Shuluq aytırga kerak, yolqinsinu, xronik yolqinsinular borsa da ko'pmedir vaqtdan so'ng keltirib chiqargan mumkinlar, sabab bo'lib turgan mumkinlar yaman shu aurularini. Bu kunday bütünlüyük aytib bitirib bulmuş nesilden kilgen sebeplerin yaman şiş aurularini. Koy bir ağzalarının 20% şuşu nesilden kiletirgan yaman şiş aurulari var. Ауруны башлангыч этапта ашыклап давалау өчен профилактик чараларга игътибар җитәме? Кеткенімше бүгінгі күнде біздің 60%-тан артық ауруlar бірінші һәм екінші стадияда белгілі болар. Шуңа күрә біздің 60% біздің учетта тұра тұрған аурулар 5 жыл һәм 5 жылдан көбірек учетта тұралар, яшилер деген сөз. Бұл инде әйтеп кетер керек, все-таки профилактик шараларының болуы һәм аларны дөрес кулланган очракта шушы ауруларның көбірек бірінші һәм екінші стадияда белгілі болуға сәбәп болуын. Мында әйтеп кетер керек, диспансеризация шарасының бик оңай тәсирен, аны дөрес үтеп кулланырга һәм аны һәр вакытта да вакытында үтәргә кирәк.
Диагноз қойылған пациентларға юғалып қалмас үшін, түшінкілікке берілмес үшін нинди кеңешлер берер едіңіз? Бары тек диагноз ғана болғанлығын, диагноз қойылу әлі ол бітті болды, өлді деген сөз түгел. Көп вақытта бұл ауруларын давалап бола, һәм аларны тірілтіп бола. Бүгінгі күнде аның үшін барлық шартларда тудырылған. Олда болса, біздің шушы онкологияда қолданылып тұрған хирургия усулы, нур белән давалау усулы, дарулар белән давалау усуллары бүгінгі күнде зур үзгәреш һәм зур үсеш кичерәләр. Анда безнең әйтеп тагын бер кат кабатлап әйтәм, моңа игътибар бирелгән, акча бирелгән бу әйберләргә һәм шушы хәзерге көндә бу давалау усуллары үзләренең технологиясе белән, үзләренең сыйфаты белән беренчелектә башка алга киткән илләрдән аерылмыйлар. Яманшыш ауруларына каршы көрәш көнендә нәрсәләргә аерым игътибар ителә? Бу көн ясалган шуның өчен, ул да булса җәмәгатьчелекнең игътибарын җәлеп итү өчен бу проблемага, бу аурулар белән көрәштә күп санлы табиблар армиясе һәм урта медицина хезмәткәрләр армиясе көрәшә. Аларның барсына да мин рәхмәт сүзләр әйтәсем килә, чөнки алар үзләрен аямыйча көне-төне операционныйда я булмаса аппарат артында берни дә көндә-төндә демичә ярдәм кулы сузарга әзерләр. Аларга мин теләр идем саулык, сәламәтлек семьяларына сабырлык дип әйтергә, чөнки ул табибларның һәм ул хезмәткәрләрнең күбесе көндә дими, төндә дими чыгып китәргә дә туры килә, любой вакытта ярдәм кулы сузарга кирәк була инде. Илсур Васильевич, эчтәлекле әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Сез Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының республика яманшыш аурулары диспансеры баш табиб урынбасары, Татарстанның атказанган табибы Илсур Шаймарданов белән әңгәмә карадыгыз.